сәлеметсіздер ме бүгінгі тоғызыншы дәрісіміздің тақырыбы бір веб парақта фреймдер арқылы бірнеше құжаттарды орналастыру html тілі браузер терезелерін бірнеше бөліктерге бөлу мүмкіндігін береді және олардың әр қайсысында жеке веб құжаттар бейнеленеді осындай бөліктер фрейм немесе кадр деп аталады мұнда әрбір фрейм экрандағы жеке тік төртбұрышты аймақты алып тұрады әр фрейм ішінде бір бірінен тәуелсіз құжат орнастыра аламыз экранның экранды ек... екі фреймге бөліп сол жағында netscape фирмасының ал оң жағында Microsoft фирмасының веб сайтын алғашқы парақтарын шығарып салыстыра отырып көре аламыз фреймдерді құру тәсілдері фреймдерді құру үшін Фреймесет және фрейм тегтері қолданылады мұндайда әдетте боди тегі пайдаланылмайды Фреймесеттегі тегі браузер терезесіндегі фреймдердің көлемдері мен олардың орналасу тәріптерін сипаттайды фрейм тегінде фреймдердің қайсына шақырылатын құжаттар аттары көрсетіледі енді біз екі фреймнен тұратын экран құрайтын программа мысалы келтірейік төменде өздеріңізде көрсетіліп тұрғандай кодты блокнотқа жазамыз жазып сақтаған кезде келесі слайдтағыдай ә, нәтижесі шығады яғни веб бетіміз екі бөлікке бөлініп тұрады мұның ә, бөлінген кезде бірінші құжатымызда бірінші фреймда екінші құжатымыз екінші фреймда көрсетіледі мұндағы екі фрейм жолдар яғни роз бойынша көлденеңнен бірінің астына бірі орналасады олар экранды елу пайыздан бөліп алады үстіңгі фреймде бірінші құжаттың аты ал төмендегісінде екінші құжаттың аты орналасады Фреймісі тегінің роуs атрибуты терезені горизонталь көлденең бағыты бойынша бөледі де ал колс ол баған бағана түрінде атрибуты тіке вертикал бағытта фреймдерді бөледі егер осы атрибуттың екеуі де берілсе терезе тікеде және көлденеңтік төртбұрыштан тұратын торларға бөлінеді атрибуттардың мәндері терезе бөліктерінің көлемдерімен анықтайды әр бағанаға арналған параметрлер пиксель өлшем бірлігі бойынша немесе пайыздармен үтірлер арқылы бөлініп беріледі соңғы параметр ретінде қалған көлемдегі автоматты түрде толық алып тұратын жұлдызша белгісінде пайдалануға болады осындай фрейм үшін барлық қалған бос кеңістіктер бөлініп беріледі фрейм тегінде фреймдерге шақырылатын құжаттарды анықтайтын срк атрибуты болуы керек қалған атрибуттар фреймдер арасындағы бөлу сызықтары параметрлерін және оның басқа қасиеттерін реттеу мүмкіндігін береді енді біз экранды үш тік орналасқан тең көлемді фреймдерді бөлу тектері көрсетейік ол үшін төменде өздеріңіз көріп тұрғандай кодты блокнотта жазамыз яғни жазып болып ат беріп сақтаймыз сақтаған кезде келесі слайдымыздағыдай ә, түрде нәтижесі шығады яғни біздің веб бетіміз үш тік бағанда бөлініп тұрады осы тектер жұмысы нәтижесінде суретте көрсетілген яғни бес тордан алғашқы бағанасы бектерен бірдей екі жолдан ал екінші бағанасы бірдей үш жолдан тұратын фреймдарды көрсетейік яғни ол фреймді көрсету үшін төменде өздеріңіз көріп тұрғандай кодты жазамыз жазып сақтаймыз нәтижесі келесі слайдымызда көрсетілгендей бейнеде шығады әрбір фрейм көлемі яғни ұзындығы немесе ені абсолютті түрде пиксельмен экран мөлшерінің пайызымен немесе салыстырмалы ә, түрінде беріледі егер екі үш мән көрсетіп оларды әр түрлі бірліктерге берілсе браузер алдымен абсолюттік пиксель түрдегі мәнді тағайындайды сонан соң қалғандарын пропорционал ә, түрде алады жұлдызша белгісі ә, бір деген белгімен ә, пара болып келеді экранды фреймдерге бөлу солдан оңға және жоғардан төменге қарай жүргізіледі экранды үш тік орналасқан фреймдерге бөлейік екіншісінің ені 250 жүз елу пиксельмен болсын ал біріншісін қалған көлемнің 25 бес пайызы ал үшіншісі 75 бес пайыз алатындай қыып келтірейік онда біздің мәніміз келесі төмендегідей жазылады Фреймесет – фреймсет тектері фрейм жасау фрейм сет тегінен басталады мұнда body тегі қолданылмайды бұл тектер фреймдер орналасатын төртбұрышты контейнерлерді яғни мәлімет орналасатын екі жағында ашылу және жабылу шекаралық жақтаулары бар тектерді құрайды Колс Колс фрейм бағаналардан пайызбен пиксельмен немесе салыстырмалы бірлікте жұлдызша бе, ә, берілген ендері мысалы колс 25%, 100 пайыз ә, жүз жұлдызша үш бағанадан тұратын фреймдерді анықтайды біріншісінің ені терезесінің 25%, екіншісінің ені 100 пиксель ал үшіншісі ені браузер терезесінің қалған бөлігі болып табылсын жақтау сызықтан анықтайтын үш атрибут бар олар бордер, frame border және border color енді осы тіктарымызға жеке тоқталатын болсақ Ona фрейме бордер фрейм жақтауларын бөліп тұратын сызық сызады ол бірге тең болса дөңе сызық нөл болса жай сызық сызылады frame sping яғни фреймдер арасындағы бос кеңістік мөлшерін пиксельмен беретін бүтін сан келесі ә, тегіміз бордер. барлық фреймдер жақтаулары сызығының қалыңдығы пиксельмен анықтайды мысалы frame a border тең онға егер оның мәні нөл болса онда жақтау сызығы болмайды бұл атрибут көрсетілмесе келісім бойынша оның мәні 5 болып қабылданған жалпы оның мәні бестен жоғары болса кейбір браузерлер бестен төменгі мәнді сызып көрсетпейді фреймдердің ішкі бөліктері жақтаулары яғни фрейме борды, және framspig атрибуттары мәнімен анықталады яғни фрейм жасау кезінде бұлардың сыртқы текті бір ретте көрсету жеткілікті framedhe color border color атрибуттарының мәні стандартты түс атауларына немесе түстің он жүйелерінде rgb мәндеріне сәйкес келеді роуз фрейм жолдарының пайызбен пиксельмен немесе салыстырмалы бірлікте жұлдызшамен берілген биіктігін анықтайды мысалы роуз 25, 100, 3 көлденең орналасқан фреймдерді анықтайды. Біріншісінің биіктігі терезе ұзындығының 25 пайызы, екіншісінің биіктігі 100 пиксел, ал үшіншісі терезенің қалған бөлігі болып табылады.